Құрметті журналистер, сіздерді Оңтүстік телеарнасының 30 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы, Оңтүстік телеарнасының ақпарат саласындағы жетістіктері – бұл бүкіл ұжымның ортақ жеңісі деп білемін. Әрқашан қалың оқырманның талғамына сәйкес бұқарамен біте қайнасып жатқан Оңтүстік телеарнасы көпшіліктің жүрегіне жол тауып келе жатыр. Сіздер еліміздегі болып жатқан ауқымды шараларды, облыс көлемінде, ауданымыздағы болып жатқан жағымды жаңалықтарды халыққа кеңінен тарата отырып, игі істердің жүзеге асуына атсалысудасыздар. Ауданымыздың қоғамдық, саяси мәселелерін тартымды да қызықты мақалаларыңызбен, салмақты да орнықты ойларыңызбен көкейдегі мәселені көтеріп жүрсіздер. Әрдайым еліміздегі игі істердің, бастамалардың басында табыла беретініне сенімдімін. Құрметті журналистер, қаламдарыңыз мұқалмай, егеменді еліміздің қарыштап дамуында, өркендеуіне қызмет ете беріңіздер. Халықтың рухани байлығын арттыру бағытындағы еңбектеріңіз еселене берсін. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, бақ береке, шығармашылық табыс тілеймін.